көркем. Жаңа жыл құтты болсын құрметті көрермендер. Қалдарыңыз қалай, аман есен сіздер ме? Әні міні деп жүрген кезде бір аптасын тауысып қойдық бұл жылдың да, я құрметті көрермендер. Әлі келмейтін сияқты болып көрінген 31 желтоқсан күні 8 қаңтар. Міне ол келді. Бүгін ұйқылы ояу болып, біреулер керісінше таңертең ерте тұрып алып, асығып, аптығып, балаларын мектепке кіргізіп жібергенше жүгіріп деген сияқты. Не болса да, жылдың басталуы құтты болсын, қадамы құтты болсын бұл жылдың. Құрметті көрермен, әбден толдық, әбден салмақ жинадық, әбден жоспар құрдық. Жылды басынан бастайым, бәрін басынан бастайым деп жақсы көретіндердің жаңа жылы, және оның ішінде бәрін басынан бастауға арналған дүйсенбі, міне ол келіп жетті, тіпті сағат түскі бір болды. Іске кірісіп үлгердіңіздер деген үміттеміз, және әрдайым сіздің серігіңіз, серіктесіңіз, әріптесіңіз, кеңесшіңіз, көмекшіңіз болуға дайын өмір көркем жобасы да дәстүрге сәйкес тікелей эфирде сіздерге топ етіп шыға қалды. Тікелей эфирде құрметті көрермендер, тегін тренингтерімізді жалғастырамыз. Мүмкіндік болса, біз өздеріңізге барынша тың, ең соңғы қызықты, өзекті тақырыптарды бірінші болып жеткізуге асықпыз. 8 күн біз де демалдық, 8 күн біз одан көбірек, 10 күн демалдық. Және сіздерге бәрін ұсынуға дайынбыз. Сонымен жаңа жылдың алғашқы эфирінде біз не туралы айтамыз? Әрине, біз айтамыз қарыздан құтылудың тақырыбын. Себебі мемлекет басшысының өзі бұл тақырыпты ел халқының қарызға белшесінен батқаны қатты жүрегімді ауыртады деп айтып қалған еді. Қарыздан құтылудың жолы, жоспар құру және күнделік жазу. Күнделік жазудың өзіндік формуласын бүгін біз сіздермен соны меңгерген адамдардан сұрап үйренеміз. Жаңа мамандықтардың атласы жасалып жатыр. Алдағы 10-15 жылда қай сала үлкен сұранысқа ие болады? Еліміздің еңбек нарығына кімдер керек болады? Маманнан сұраймыз, қаңтар нағыз мамандық таңдайтын әсіресе түлектер үшін маңызды кезең. Ендеше бұл ақпарат сіздер үшін маңызды болады деп ойлаймын. Және Ақмола облысындағы Майшұқыр ауылы Илон Масктың интернетіне қосылып та керек болса, ауылдықтармен тілдесіп, қысқа қатысты қазгидромет болжамын білеміз. Және құрметті көрермендер, бүгін біздің бағдарламамызға өздеріңізге әлеуметтік желіде сауал тастаған едік. Студиямызға заңгер келеді. Заңгерге сіздердің қоятын сұрақтарыңыз арқылы тікелей эфирде кәдімгідей вебинар жасаймыз, ардақ тағайын. Себебі менің ойымша құқықтық сауаттылық мәселесі елімізде үлкен сұранысқа ие, және өте өзекті. Бұл мәселені жөнге салу дәл осылай тікелей эфирлер арқылы жүзеге асу керек. Қарап отырып, шай ішіп отырып көрмеңіз, таным көкжиегін кеңейтіп отырып көріңіз біздің жобаны. Сонымен құрметті көрермендер, осы тақырыптардың бәрі біздің ойымызша сіз үшін маңызды. Ендеше ардақ тағайын біз бастайық. Өмір көркем. Ардақ тағайын, күнделік толтырып, жоспар құру өте маңызды. Сөйтіп үй алдым дейді біздің келесі сөзге тартайын деп отырған онлайн қонақтарымыздың бірі. Биыл көлік те міндім деген журналист Жәлел Қуандығұлы өзімен қоса екі ұлы да күнделік толтырып жазып жүреді екен үнемі дәл қазір. Біз ол кісіні онлайн сұхбатқа шақырып отырмыз. Ендеше ол қалай толтырады екен күнделікті, қалай жүргізеді екен, және мақсаттары қалай жүзеге асқан екен өзінен сұрайы. Жәлел Қуандығұлы, қайырлы күн, жаңа жылыңыз құтты болсын, қалыңыз қалай? Қайырлы күн. Естіп тұрмын? Өте жақсы естіп тұрмыз. Сіз бізді естіп тұрсыз ба? Иә, естіп тұрмын. Қайырлы күн, жаңа жылдарыңызбен. Бірге болсын. Кіріп келген ұлу жылы, құтты, берекелі жыл болсын. Иә, сіз біраз күнделік толтырып та тастаған сияқтысыз ғой, жыл басынан бері. Бір апта өтті ғой. Иә, әрине. Бірінші қаңтардан бастап, кәдімгідей күнде кешкілік үйге келіп, үйде сол ұлдарымызбен, екі ұлым, қызым, төртеуіміз күнделікті толтырамыз. Тамаша. Есте қалған ең негізгі деген дүниелер жазылады. Не жазасыз ішіне? Қашадан бері бұл дәстүрді әдетке айналдырдыңыз, өмірге енгіздіңіз? Мен енді күнделік толтыруды 2020 жылы бастадым. Содан бері толтырып келе жатырмын. Мен арасында бір жыл үзіліп қалды, кішкене қарбалас болып кетті, сосын қолым тимей кетті, сосын қазір
Биыл тағы да сол 24-ші жылы күнделікті қайтадан тапсырыс беріп алдым. Өзіміз қайтадан толтыра бастадық. А, бұл сатып алынған күнделіктер, иә, мынау кітап сияқты басылып тұрған. Иә, бұл мұқаба баспасынан шыққан жазушы, жас кәсіпкер Арман Әлменбеттің өзінің идеясымен, бастамасымен жүзеге асып жатқан, биыл 7-ші рет шығып отыр. Тамаша. Енді ішіне кірейік. Күнделіктің ішіне кірейік, не жаз, жаңағы енді өзіңіз білесіз ғой, Жәлел Мырза. Әлеуметтік желіде Құдайдан сұрасаң да дұрыстап сұра дейді тілекті. Оны жалпы қазақ, дана қазақ баяғыдан бері жақсы сөз жарым ырыс дейді. Тілек айтқан кезде, бата берген кезде жаман ниетті сөз қолданбаған. Мысалы, қолың дерт көрмесін деп бата беріп жатқан адамдарға олай айтпа дейді. Себебі оның ішінде дерт деген сөз бар дейді. Күнделік жазғанда да сонда бір қағида бар шығар, айтыңызшы. Иә, енді күнделікті ол жай ғана күнделікті күнде не істеп, не қойғанымды, ішкен жегенімді жазу емес бұл жерде мақсат. Бұл жерде бұл күнделік бір ерекшелігі, егер алдыңызға мақсат қойып осы бір жыл ішінде сол мақсатқа жеткіңіз келсе, сол күнделік сол мақсатқа жетуге көмектеседі. Қалай көмектеседі? Уақыт үнемдеуге көмектеседі. Сол мақсатқа жету үшін орындайтын міндеттерді жазып қоясыз. Оқитын кітаптарыңыз жазып қоясыз, бір айға жоспар құрасыз, бір жылға үлкен жоспар құрылады, сол үлкен жоспар 12 айға бөлінеді, сосын біртіндеп, ақырындап орындап, жылдың соңында өз мақсатыңызға жетуге көмектеседі. Тамаша, мысалы пәтер алдым дейсіз, пәтер туралы күнделікке ең алғаш жазба қашан жазылды? 20-шы жыл сол пәтер алу, үш бөлмелі пәтер алуды мен армандап жүрдім. Бар ма сізде сол күнделік қазір? Қазір, дәл қазір қасымда жоқ, өкінші көрей. Жарайды. 20-шы жылы сол күнделікті ниеттеп, кәдімгі бірдей сатып алып, сол жыл бойы толтырып, сол үйдің жетпей тұрған алғашқы жарнасын төлеуім керек болды. Енді бала шағамен ақша жинау қиын, өздеріңіз білесіздер. Әрине. Сол ақшаны жинауға маған осы күнделік көмектесті кәдімгідей. 200 мың теңгеден салдым, кішкене шығынымды азайтып. Сосын жылдың аяғында 2 400 000 теңге маған осы күнделік жинап берді. Сосын өзімнің кішкене жиған тергенімді қосып, сол алғашқы жарнаны төлеп, 21-ші жылдың көктемінде үш бөлмелі пәтер алдық. Өте қуаныштымыз сіз үшін. Берекелі болсын шаңырағыңыз, іші тіпті көбейсін балаға. Бәрі жақсы болсын, қалағаныңыз, қалаулы армандарыңыз орындалсын. Бірақ бұл жерде енді сіз айтып отырсыз ғой, күнделік жинап берді деп. Түзетуге рұқсат етіңізші, бұл жерде бәрін істеп отырған өзіңіз ғой. Күнделік жай ғана сіздің ойларыңызды жүйелеуге көмектесті, солай ма? Дұрыс айтасыз. Иә, қалай жүйеледіңіз? Айтып түсіндіріп беріңізші бізге механизмін, жаңағы құрылымын. Маған емес, көрермендер білсін, үйренсін сізге. Енді ол былай, мысалы жаңа айттым, сол мен алдыма мақсат қойдым, сол жылдың аяғында сол ақшаны жинауым керек болды. Ол үшін әр айдың соңында өзі күнделіктің ішінде ақша салатын орын бар. Ақша салатын орын бар, өзі ай біткен кезде сол бет ашылады, ақшаны сал деп уже кәдімгі есіме салып тұрады. Ақшаны салып, жан жағын желімдеп жапсырып қоясыз, келесі ай басталады. Келесі айға тағы жоспар құрасыз, ай біткен кезде тағы да ақша салатын беті ашылады, тағы ақшаны саласыз. Енді бұл өмірдің бар құндылығы дүниемен шектеліп қалмасын, иә, Жәлел Мырза? Ақша жинаудан да басқа бір мақсаттар болған шығар, мысалы бала тәрбиесі, қызымның тұйықтығын аштым, бірдеңе бір, сондай болады ғой. Иә, бұл күнделіктің пайдасы өте көп. Өзі Арман Әлменбет деген күнделікті құрастырушы азамат өте жан жағын қарастырған екен, мен риза болдым. Ақша жинаудан бөлек бұл күнделіктің ішіне жаңағы әлемдік атақты адамдардың жақсы ойлары беріледі. Яғни ой толғамдарынан үзінді беріліп отырады. Сізді ана әр күнделіктің әр бетін толтырған сайын, жай ғана күнделік толтырып қоймайсыз, ол жерде түрлі-түрлі әдемі ойлар, сізге қанат бітіретін, сізді өмір сүруге құлшындыратын әдемі ойлар беріліп отырады. Күнді қалай жоспарлау керек деген сияқты. Соның барлығы қанаттандырады. Сізді ең қатты қанаттандырған бір сөз еске алайық ендеше, дәйек болсын. Бір сөзін айтайын, 5 күн шыдап, 2 күн өмір сүрме деген сөз бар күнделіктің ішінде. Яғни 7 күннің 7 өмірінде де өмір сүр. Осы сәт дейсіз ғой.
осы. Яғни әр күнді жақсы өткізу, ойдағыдай өткізу деген сияқты. Енді сөздің түйінінде бірақ сұрақ сізге, айтыңызшы, жүйесі қалай екен? Қазір енді ол Арман Мырзаның күнделігін қазір біз Шалғайға жеткізе алмаған шығар ол кісі, иә. Ауылдағы, ал біздің ұлттық арнаны көрмейтін адам жоқ. Шыны керек, бәрі көреді, иә. Шеттегі ауылдардың бәрі көреді. Тапсырыс бермей бүгін бастап кеткісі келетіндер шамалы сізден үйреп жүйелей берсін. Айтыңызшы, неден бастау керек? Жылдың жоспарын жазып қояды, иә. Сосын қаңтар, ақпан деп 12 айға бөліп тастайды. Солай ма? Сосын? Иә, сол. Сосын үйдегі бар кітаптардың ішінен қанат сөздерді өз түйіп жазып отырады ішіне. Сосын? Жоқ, қанат сөздер түйіп жазбайды. Қанат сөздер түйіп жазбайды. Бүкіл барлық қанат сөз адамға жаңа қанат бітіретін барлық жақсы сөздің бәрі күнделіктің ішінде жазылып қалады. Соны әр бетті ашқан сайын сізді бір жаңа дүниелер, жаңа сөздер күтіп алады. Сол сөзді оқып, сіз әр қарай күнделікті толтыра бергіңіз келеді. Тоқтай алмайсыз. Тамаша. Енді біздің онлайн сұхбатымызға онлайн тағы бір көрермен қосылғысы келіп тұр. Бізге тікелей эфирге хабарласқан көрерменді сізбен байланысқа қосқым келіп тұр. Жәлел Мырза, сұрақ қоямын дейді сізге. Тыңдайық, иә. Қайырлы күн. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Жаңа жылыңызбен. Рахмет, өздеріңіздің де жаңа жылдарыңызбен. Мен Қызылорда облысынан хабарласып тұрған едім. Телевизордан қазір эфирді көріп отырмын. Жәлел Мырзаға бір жағынан қызығушылық, бір жағынан сұрақ десем де болады. Балаларына күнделік жазуды қалай үйреткені қызық болды маған. Сол туралы айтып өтсе. Мен балаларыма күнделік үйреткен кезде, мен енді өз балдарым шыны керек өз кітап оқуға құмар. Мен өзім кітапты көп оқитын адаммын. Сондықтан өзім журналист болғандықтан, өзім ақын болғандықтан үнемі кітап оқып отырамын. Балаларыма кішкене болайын деп. Сосын мен кітап оқығаннан кейін ол балалар да кітап оқығысы келеді. Кітап сатып алып беремін. Сосын мен күнделік толтырғанда келіп, қасыма келіп қарап отырады. Әкке не істеп жатыр. Көргенін істейді ғой. Иә, солай көріп, оларда меңгеріп алды. Ешқандай қиындық жоқ екенін білді. Сосын биыл маған енді кішкене емеуірін танытты, бізде толтырсақ деген сияқты. Сосын мен түсіндім. Я түсіндім де, бір тағы да 3 дана заказ беріп, үшеуіне сыйладым. Тамаша, енді сіздің нәтижелеріңізді сөз басын өткізіп алған көрермендер тағы сұрап жатыр. Пәтер алыптық, көлік алып, міне күнделікке толтырып, ойын жүйелеп, бүкіл мидағы бүйтіп азан-қазан бұл ағыл-тегіл көлгөсір болып жатқан идея, ойдың бәрін қағазға түсіріп, жүйелеп, жоспар құрып, мақсат қылып оған жеткен адам міне бізбен жаңа жылдың ең алғашқы сұхбатын жасап отыр. Әріптесіміз, журналистер одағының мүшесі, дұрыс қой, Жәлел Қуандықұлы. Балаларыңыздың жетістігі бар ма? Қанша уақыт болып толтырып жүргеніне? Енді міне бірінші қаңтардан бастап толтырып бастадық, төртеуміз. Кешкілі уақыт ол, біз бір сағат уақытымызды арнаймыз. Енді жетістігі сол қазір кітапты құлшынып оқи бастады. Өйткені күнделіктің бірінші бетіне жоспар болғанда мына айда осы кітапты оқып бітіремін деп алдына мақсат қойып, сол кітапты кәдімгідей оқып құлшынып бастады. Сонысы қызық, мен риза болдым. Тамаша, Жәлел Мырза, күнделігіңізге жазып қойыңыз идеяларымды өмір көркемге келіп офлайн сұхбатта айтып беремін деп, сосын соны жүзеге асырайық, иә. Келесі бе? Міндетті түрде. Жақсы. Рахмет сізге. Жыл құтты болсын. Жылдың жақсы жаңалығы көп болсын. Рахмет. Я, құрметті көрермендер, біздің қонағымыз болам десеңіз, сізде де мүмкіндік бар. Тек құнсыздандырмай, қадірін кетірмей жеткен бір жетістіктеріңіз бар екені анық. Соны бізге жазып жіберсеңіз болады әлеуметтік желіге. Мынау диван сіздерге, құрметті көрермендер. Осы студия сіздер үшін. Келіңіз тікелей эфирде айтыңыз, бұл қарапайым халыққа арналған эфир. Біз бүгінгі бағдарламамызда жылды жоспарлау мәселесін тағы да қазір аздаған үзілістен кейін талқылайтын боламыз. Мен айтқым келіп тұрған бір инсайт деген сөз жақсы көреді ғой бәрі. Жыл басынан бері 8 күн, 10 күн мен баламмен оңаша өзім қалдым. Бала сіздің не істегеніңізді қайталайды. Балаға сіз істемеген нәрсені үйрете алмайсыз ешқашан. Сіз өзіңіз үйде күнделік жаза бастасаңыз, немесе кітапқа шұқшия бастасаңыз, телефонға үңіле бастасаңыз, бала жай ғана соны қайталай береді. Мен тамақ ішіп отырғанда телефонға қарасам, қызым соны қайталайды. Мен тамақ ішіп отырған кезде ойын ойнай бастасам, қызым менімен ойнайды. Санай бастасам, ол да санай бастайды. Ақшаны қолмен қол жұмсай бастасам, ол да солай істейді. Сіз қандайсыз, балаңыз дәл сондай болып өседі. Әкесінен
алмай қалған шешесінің аузынан түскенде деген сөздер осы, құрметті көрермендер. Сондықтан әр ересек адамның ең ірі жобасы ол баласы. Ендеше балаңыз ең супер жоспар, супер идея, супер жоба ретінде сіз мақтанатындай деңгейде болсын десеңіз, өзіңіздің үздік нұсқаңызға асығыңыз. Ал ол үшін біз көмектесеміз, аздаған үзілістен кейін жалғастырамыз. Я, ғайын, жоспар тақырыбын жалғастырайық. Жоспарсыз өмір доп сияқты дейді біздің сценаристіміз. Қайда тепсең, сонда жүре береді дейді. Шынымен келісуге болады. Уақытты жоспарлау, қаржыны басқару, дағдысын да жоғары деңгейді әлемге танымал кәсіпкерлер өз дағдысына айналдырып алған. Уақыт ақша. Бүгін істеуге болатын нәрсені ертеңге қалдырма деген әйгілі қағидалардың авторы Бенджамин Франклин 20 жасында уақытты жоспарлап осыны жүйеге енгізіп қойған. Қазір бұл тәсілді бәрі Франклиннің пирамидасы деп айтады, немесе productivity пирамид деп инфобизнесмендер өзінің терминіне енгізіп алды. Күнделік толтырып, жоспар құрып алға шығуға болады. Оған көзіміз жетті, Жәлел Қуандықұлы көрсетті. Ал енді дұрыстап осыны кеңінен ашып түсіндіру үшін біз студиямызға Қалыбек Мыңайдарұлын шақырып отырмыз. Ол күнделік толтырудан спорт шебер екен. Өзінің күн сайынғы жүйеленіп алған жұмыс кестесінен бөлек өмірді әдемі ұйымдастыру мүмкіндіктері. Бәрімізге таныс жағдай ғой, 9-дан 6-ға дейін жұмыс істейміз де, 6-дан кейін шаршап, шалдығы бүйге барып құлаған жасығамыз. Ал сол кезде қашан өмір сүріп үлгереміз деп сұрайтын адамдар көп. Бұл риторикаға жауап беруге тырысып көрейік, құрметті көрермендер. Бізбен сіз қазір, ал бізге Қалыбек көмектесін. Қалыбек Мыңайдарұлы біздің студиямызда қонақта. Келіңіз. Қалыңыз қалай? Қалыбек мырзаны көрермен жақсы білу керек. Жайғасыңыз. Бүгін енді бірақ оқу ағарту ісі туралы сөйлеспей ақ қояйық. Оқу ағарту мәселесі ғой халықты. Иә. Иә. Миссияңызға жетті. Жаңағы экраннан көрсетіп жатқан күнделіктер міне көрсетіңіз әдемілеп көрермендерге. 24. Маған біреуін беріңізші кәні. Мен де байып кететін шығармын енді. Биыл қызын көрсетейін. 2024 жылы жетістікке жететін адамның күнделігі осындай болады екен, құрметті көрермендер. Аха, кітап па? Бұл күнделік кітап ретінде. Ашып қойыппын ғой. Ашып. Қазір өзім түсіндіріп жатырмын да. А, сіз бірдеңе таныстырып жазып тастадыңыз, ә? Бұл бастапқы менің өзім жылым бастағаным. Түсіндіріп өтемін. Мен оқымаймын. Тек көрермендер оқиды. Осылай, бүкіл өміріңізді елге көрсетіп жатырмын енді. Осылай жоспарлап мені жазып. Оп. Оқып қойдым. Қанша екен ол? Мына 2018-де бастағаныңыз. Иә, жазып бастаған кезім, студент кезімде. Ол кезде де алғашқы тек бір бос қой. Міне, бірінші, екінші бетін. Бұл өзі кейін кеш шықты ғой. Сондықтан да тек міне көрдіңіз ғой. Ту, мынау не деген каллиграфия? А, мынау не деген каллиграфия, құдай-ау. Сол секілді мінекей бұл енді өз жалғасын тауып, кейіннен 20-шы жылы мен қолымда мен тек барымды алып шықтым. 20-шы жылы, 21-ші жылға, 22-ші жылға, әр жыл сайынғы. Тамаша, айтыңызшы маған сіз. Жетістік міне мына жерге мен осылай жазғанмын 2018-де, сол міне 2022-де, немесе 20-да, 21-де, 19-да орындалды, міне менің орындалғанына рахмет айтып жатырмын деп көрсете аласыз ба бірдеңе? Сол кезде біз сізге сенеміз, әйтпесе әңгімеңізді алмасақ. Қалжындаймын, қалжындаймын. Бар ма сондай? Көрсетуге болады, бірақ оны қазір іздестіру керек. Мына жерде мысалға мен көрсетейінші, әр жыл сайын мақсат қоямыз ғой. Мысалға бір күнделікті мен тек қана естеліктер қалдыруға арнасам, жылы естеліктер қалдыруға, ал келесін тек ақша жинауға арнаған болуы мүмкін. Әр жылдағы менің бір қажеттілігім өзімнің ынта ықыласыма байланысты жиналған болатын. Жалпы күнделік жүргізуге байланысты көрсетейін қазір. Даже тіпті мен мінекей сәуір айына жасаған мынау қай жылы, 22-ші жылы ЗАГСке өтініш беру жаңағыдай. Сол айдағы маңызды істеріме шейін жазып қойғанмын. ЗАГСке өтініш бердік, одан кейін үйлендік, отбасылы болдық. Қазір мінекей Ахмет деген бір сәбидің ата анасы атанып отырмыз. Сол секілді магистратураға дайындық деп қойыппын. Магистратураға 22-де жазыппын. 23-те түстіңіз. 23-те, иә. Мен негізі 20-шы жылы оқу бітірген кезде тапсырғанмын. Ол жылы жоғары нәтиже жинағанмен, бірақ мен грантқа жетпеді. Екінші жылы, иә, тағы да дайындалдым, ол жылы жетпеді. Үшінші жылы дайындалып, нәтижем өте жоғары болып, грантқа түскен болатын. Оның барлығы осы жүйелі жоспардың нәтижесі деп ойлаймын.
бір күнделікті бірінші көрермендерге түсіндіріп берейік. Бағанадан бері сөз қылып жатырмыз күнделік дегенде, иә, құрметті көрермендер, жетістік деген ол жағы сіз әлеуметтік желіден көріп қалған жаңағы миллиондар емес, міндетті түрде ол жай ғана сіздің ішкі армандарыңыз, жоспарларыңыз. Яғни сөздің басында автор түсіндіреді, күнделікті неге толтыру керек екенін, иә. Сосын ең үлкен жоспар. Өзімнің толтырған бойынша көрсетейін. Мысалы, 22-ші жыл бойынша көрінетін болса, көрермендерге. Әрине, көрсетемін жақыннан, сіз жақын көрсете беріңіз. Студиямызда Қалыбек Мыңайдарұлы, құрметті көрермендер, оқу ағарту министрлігінің өкілі, бірақ біз бүгін министрліктің іс жоспарлары туралы сөйлесейін деп отырған жоқпыз. Қалыбек, көріп отырғандарыңызды соңғы 5 жылдықта күнделік толтырумен, сол арқылы өзінің өмір жоспарын бір жүйелеумен көзге түскен адам. Қалай көзге түскен адам? Нәтижеге жеткен адам, бізге көзге түскен қызық емес. Көзге түскен болса, әйтпесе миллион оқырманын дарбағаны шақыратын едік. Қалыбектің бүгінгі осы моделін сіздерге көрсету үшін шақырып отырмыз студияға, құрметті көрермен. Қалыбектен үйренетініміз бар. Сонымен? Негізі, Жапонның мақалы бар екен. Жоспарсыз бұл әрекет, бұл балық дейді да. Ал әрекетсіз жоспар ол жай ғана қиял дейді. Сондықтан жай ғана жоспарлай беру, оны бір қағаз бетіне түсірмеу, ол бір қиялға айналдырады. Сен тек армандай бересің, ал оны бір нақты іс жүзінде осылай жоспарлап, әр күнін белгілеп, немесе айына жазып қойып, өзіңізге есіңізге салып отырсаңыз, ол сізді жетістікке бір қадам болса да жақындатып отырады. Сондықтан мысалы мақсат қойылса болды, ол сол жолда кездесетін қателіктер мен қиындықтардың тізбегі өзі-ақ сізді жетістікке жеткізеді деп ойлаймын. Мысалға, енді 22-ші жылы қаңтар айында мысалы жасаған жоспарым, бұл жерде әртүрлі нәрселерді жазуға болады. Мысалға айтатын болсақ, осы айда мына кітаптарды оқимын деп жазам, айына бір кітап кем дегенде, оны өзіңіздің ыңғайыңызға, уақытыңызға байланысты көбейте берсеңіз болады. Мысалы мен кемел адам деп кітабын жазған екем, оны айдың соңында мен жазғандықтан соны оқыдым, былайша айтқанда. Кейіннен осы айда мына кісілерге сыйлық жасаймын дейді. Сол жерде сіз әр ай сайын бір адамға сыйлық жасап отыру арқылы, жалпы сыйлық жасау бұл адамдардың арасында қарым-қатынасты жақсартады, туыстық қарым-қатынасын нығайтады. Мен мысалға өзімнің бөлімімен бір жеңгеме сыйлық жасаймын деп жазып қойған екем. Оларға кітап сыйладым. Кейіннен мысалға қаңтар айы деп көрсетсем, сол жерде мынандай белгілері бар. Бұл жерде мысалға мен көбінесе өзім алдын ала белгілі мысалға туған күндер жазамын. 2-ші қаңтар Жансерік досымның туған күні, белгілеп қоямын алдына есіме білетіндерімді. 4-ті өзімнің туған ағамдікі, 5-і жеңгемдікі деген секілді, 21-і әкемнің туған күні, осылай туған күндерді белгілеп отырамын. Бұл арқылы мен осы айдағы туған күн иелерін құттықтап отырамын. Ұмытып кетпеуге тырысамын. Ұмытпай ғана қоймай, бюджет жоспарлайсыз ғой соған? Жоспарлаймын соған сай. Ол кем дегенде гүл жіберу керек, иә? Әрқайсысына әртүрлі өзінің қызығушылығына байланысты солай жасауға болады. Ол жоспар, иә. Иә, негізі мен осы күнделікті қолдану, жалпы жоспар жазу деген бір жүйелі түрде бір 11-ші сыныпта басталды деп айтсам болады. Себебі 11-ші сыныпта енді ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалу керек болды, алтын белгіні ақтау керек болды. Сол үшін мен осы күнделікті дайындалып жүреміз, бірақ та өзімнің динамикамды, өзімнің қай деңгейде келе жатқанын білмегендіктен мен осы күнделік жүргізуді сол кезде бастағанмын. Өміріңізге анализ жасадыңыз? Иә, анализ жасаймын. Қандай пысық жігітсіз, а? Қай пәннен қалай дайындалу керек, қанша балл алып жүрмін, осы айда қанша балл алдым, келесі айда қанша болады деген секілді. Және өзіммен бірге қатарластарым болды, солардың да балдарын жазып қоямын. Мысалға бір досымды атын айтсам, мысалға Шыңғыс деген досымды айтсам, мәселен, ол осындай осы айда 100 балл жинаса, мен 98 алған екем. Келесі айда көрем, мен нәтижемді күшейттім, ол 102 алды, 2 балға көтерді, ал мен 110 алдым деген секілді ғой. Сол сияқты өзімнің нәтижемді өзіммен және де өзіммен қатарлас болған деңгейлес адамдармен жарысуға тырыстым. Ал өзімнен төмен деңгейде болып тұрған мысалға нәтижесі төмен адамдармен жарысудың қажеті жоқ. Өзіңіздің нәтижеңізбен жарысу керек және де өзіңізбен деңгейлес болып тұрған адаммен жарысу керек болды. Және де осы арқылы өзіңнің өткен айдағы немесе өткен жылдағы өткен күндегі нәтижелеріңмен жарыспасқа? Иә. Неге біреумен жарысу керек? Жоқ, ол жерде мен сол айтып тұрмын ғой, екі түрлі әдісін қолданамыз. Біреуі өзімнің нәтижем, өткен айда қанша болды, мысалы 98, осы айда 110 деген секілді. Сол нәтижеге осылай дайындалу, негізі көп адамдарда осындай бір не болады ғой, мүмкін емес деген секілді. Мысалға ұлттық бірыңғай тестілеу біз тапсырған жылы 125 балл болды максималды түрде. Соған дайындалып жүргенде күздің басында маған өзімнің туған ағам айтты, Қалыбек, жалпы қанша балл аламын деп жоспарлап отырсың, мен 100-ден асырсам, грант алсам деген секілді. Сол кезде ағам айтты, негізі 125 балл алған адам бар ма деді Қазақстан бойынша. Иә, бар дедім, бар дедім, иә, ондай бар екен деп. Онда демек сен мақсатыңды жоғарылатып қой, 125 балл аламын деп дайындал деді. Содан кейін менің дайындығым жүйеленді, нәтижесінде 9 айдан кейін 125-тен 124 балл жинадым. Мысалға бұл да бір нәтиженің бір белгісі деп ойлаймын. Негізі ғалымдар айтады,
психология, физиология мен тікелей байланысты дейді. Яғни біздің қан тамырларымыз, ол нерв жүйелері қолдың саусақтың ұшында аяқталады. Қолмен жазғанымызды біз ешқашан ұмытпаймыз. Күнделік жүргізудің негізгі мақсаты қолмен жазып, яғни көз арқылы, визуал арқылы миға сақтау. Дұрыс емес па? Өзіңе миыңа, яғни сенің процессорыңа команда беру. Осыған мен келсем, осы сөзді мен анам кішкентай кезімде айтады, ақыл саусақтың ұшында дейді. Үнемі жазып отырыңдар деп. Сол нәрсені жазып отыру арқылы, мысалға мен 11 сыныпта әлі есімде сол өзімнің бір болашақ портретін салдық суретпен психологиялық тұрғыда. Сол кезде суретімді салам, өзімді бір олимпиада чемпиондарының жаңағы несі болады ғой? Пьедесталына. Пьедесталына шыққан кезде мен өзім бірінші орынға қойғанмын, медалім бар, қолымда портфелім бар, сондай бір. Сол образға жетіп отырмын деп ойлаймын. Ал енді біз Қалыбекті әбден мақтадық, құрметті көрермендер. Түу, мына баланы неге мақтап отырсыздар? Үйретіңдерші деп отырған шығар. Түсіндірейік. Жақсы, мынау кітап жоқ дейік қазір, адамдардың қолында. Сатып алмайды дейік. Бірақ сатып алуға ерінеді, скептиктер бар, снобистер бар, менсінбейтіндер бар, мойындамайтындар бар. Жай ғана жүйені үйретейікші. Сіз осы 5 жылдың ішінде жүйені үйреніп алған адамсыз ғой. Жай ғана біреу салып берген қалыпқа емес, өзі мүмкін креатив жасағысы келетін шығар. Сізге тақта әкеп қойдық. Жоспар құруды үйретесіз бізге? Үйретейін. Кеттік. Жақсы. Пьедесталда бірінші орында тұрған жігіт бізге үйретсін. Аха. Қалыбек Мыңайдар, құрметті көрермендер, Мыңайдар ұлы күнделік толтырудан спорт шебері деп бәрін чемпион деп айтайын ба сізді? Айта беріңіз. Мінекей, мысалға биылғы жыл көбісі адам айтады ғой, мен жаңа жылдан бастап өзгеремін, дүйсенбіден бастап өзгеремін. Биыл дүйсенбі бірінші қаңтар өзі сол сәйкес келді, сондықтан мүмкіндік. Мінекей, мысалға мен өз күнделігімнен бастасам, бірінші қаңтар жыл басталды. Осы күнделік арқылы мен өзіме жүйелеген нәрсем, бұл әр күннің жанында осында 3 нүкте болады. Бұл 3 нүкте 3 түрлі нәрсеге арналады. Мысалға біріншісін сіз өзіңіз күніне 2 литр су ішем деген нәрсеге арнасаңыз болады. Қарапайым. Қарапайым, иә, мысал ретінде. Ол денсаулыққа арналған мақсат. Мысалға екіншісі кітап оқу деп қояйын. Неше бет? Бұл жерде бет маңызды емес, бірақ өзіңізге, мысалға мен өзім үшін бір беттен ұйықтап қалатындар бар. Мен өзіме уақыт қоямын. Жарты сағат. Кітаппен жарты сағат ұйықтаушы. Ұйықтауға да болады, өзіңіз білесіз. Кейіннен мысалға тағы қандай бар? Одан кейін мысалға денсаулыққа байланысты турникке тарту. Турникке. Мысалға қаржылық деген нәрсені ол енді бір кәсіппен айналысатын адамдар болса, күн сайын салып отырса болады. Ал енді тұрақты бір айлықпен жұмыс жасап жүрген адамдарға күнделік салу оңай болмауы мүмкін. Сондықтан олар айына салады. Мысалға 2 литр су дейді. Сіз бүгін орындадыңыз, бояп қоясыз осыны. Кітап оқу, жарайды оқымай қалдыңыз, турникті орындадыңыз. Осылай әр күн сайын сізде болады. Осыны белгілеп отырасыз, айдың соңында сіз мынандай қорытынды жасайсыз. Мысалға мінекей, көрермендерге көрінетін болса. Неше галочка болды ма? Мысалға сіз қаңтар айында неше галочка болды. Сіз мынаны бейті бірі, 14-ті де белгілемейсіз. Осы айды санаған кезде 30 күннің ішінде сізде 25 күн сіз су іштіңіз. 25-ке дейін санап бойесіз. Сол кезде екінші айда тағы солай. Сол кезде сіздер бір жылық динамика шығады. Өзіңізге денсаулығыңызға қалай көңіл бөліп келе жатсыз. Қаңтардан кейін ақпанда сізде алдыға қарай прогресс болды ма? Жоқ па? Динамика бар ма? Жоқ па? Соны бақылап отырасыз өзіңізбен бірге. Осы нәрселер, бұл жерде сіз нақты бұл енді бір дайындап қойған шаблон емес, өзіңіз білесіз, өзіңізге қажеттілігіңізге байланысты. Мүмкін 2 литр суды сіз 2 айдан кейін әдетіңізге сіңіріп кетсеңіз, бұл әдетті тастап, орнына жаңа әдет қойсаңыз болады. Бұны сіз өзіңізге сіңіріп алдыңыз ғой, сондықтан басқа әдет қалыптастырсаңыз болады. Осы нәрселер айтсақ болады. Рұқсат болса мен өшірейін. Дегенмен жыл басы көпшілік қазір бізбен сізден үлкен мақсаттар туралы жоспарлау. Жалпы көп адам, мен байқадым әлеуметтік желіде, өзім жеке парақшамда да көп сауалнама жүргіземін. Сол кезде көпшіліктің қоятын, өзіне қоятын сұрағы, неден бастаймын? Бастап кетуге қорқатын адам өте көп. Мысалы, сізде 5 жылдық тәжірибе бар. 5 жыл бұрынғы мысалы Қалыбек қазіргідей емес. Басында сізде өз мақсаттарыңыздан қорққан адамсыз. Мақсаттан қорқу ол ең танымал жаңағы сезім, эмоция. Қазірде мысалы бізді көріп, мен көлік алам жыл соңына деген, мүмкін емес қой, ол көлік қанша тұрады, мен қайда отырмын деген сияқты болуы мүмкін. Осындай үлкен мақсаттар және оған қадаммен жету жолын сіз меңгердіңіз ба? Меңгердіңіз, сонда да бар ғой. Мысалға мен студент кезімде жалпы
Өзім Ақтөбе облысынан келдім. Ақтөбе облысы Мұғалжар ауданы Қаракөл деген шағын ғана ауылдан осында арман қуып келдік. Кейіннен осында келгеннен кейін жан-жағымды көріп, бізде баспаналы алсақ деген студент кездегі балалық кезден арман болды. Ол кезде арман. 2016 жыл деп айтайын, бірінші курсқа түскен жылы. А нүктесі 2016. Аха. Иә, сізде мына жерде нүкте болды А деген. Ол сізде енді бұл нүктесі қай жылға дейін дедлайн қойдыңыз өзіңізге? Иә, қойдым. Одан кейін мен негізі былай қойған, университет бітіргенше. Университет бітіремін, жарайды, дипломмен бірге мен 20-шы жылы бітірдім. Сонда мына жерде пәтер болу керек болды ма? Иә, пәтер болу керек болды. Оқып, диплом және пәтер. Пәтер бірге. Оны қалай аламын дедіңіз? Оған алғашқы негізі жоспарлаудың алғашқы шарты бұл тек алғашқы қадамды бастап кету. Мысалға алғашқы қадам банктен депозит ашу. Банкке бару, кеңес алу, консультация алу. Басталады. Көбісі осыдан қорқады. Банкке барыңыз, құрметті көрермен. Осы пәтер алам дедіңіз, банкке барыңыз, жай ғана барыңыз. Ең тиімді жолдарын үйретуге тырысамын. Yeah, жай ғана барыңыз. Сол барыңыз, ашыңыз. Банкке бардым, аштым. 3 жылға деп аштым. 2019-да 19-20. Сіз алғашқы жарнадан жинап алдыңыз, а? Иә, алғашқы жарнаға жеткен жоқ ол кезде. Бірақ менің бұл жердегі басты мақсатым мынандай болды. Өзімнің үздіксіз жинауымды қалыптастыру. Мен әр ай сайын, иә, стипендиямыздан жаңағыдай бөліп жарып 20 мың болса, 5 мың теңге салып отыру. Кейіннен 7 мың теңге. Негізі бұл өзім үшін минималды 5 мың деп қоямын. Кейіннен жаңағы повышенный стипендия, жоғары стипендия шықсам, оны көбейтемін, 10 мың теңге саламын деймін. Сол секілді әр ай сайын үздіксіз салып отырдым. Кейіннен осы аралықтарда әртүрлі бір қосымша жұмыстарға да шықтым. Ол енді студент кезде неше түрлі. Ай сайынғы салым сіздің үлкен мотивацияңыз болды. Иә. Менің бұл жердегі мақсатым бірден бір 20 миллион, 30 миллион жинап тастау емес, үздіксіз өзімнің мақсатыма деген адалдығым, яғни соны жинап отыру болды. Кейіннен оған осылай қосылып отырды, әр ай сайын қосылды. Ол кезде соңына қарай үй алам деген кезде қарасам, арманым мен қолымда ақшам сәйкес емес екен. Сол кезде қанша жетпей тұрды? Ол кезде әлі так бір 4 миллионда жетпей тұрды. Мама папа берген шығар. Сол кезде мен өзім, я, туған ағам бар, өзімнен 5 жас үлкен. Соларға хабарласым. Олар айтты да, Қалбек, сен үй аламын деген нақты мақсатың болса, қандай үйлер бар, қарайық, бірге қарайық, көмектесеміз. Ешқандай қиындығы жоқ. Содан кейін олар өзінің үлесін қосты. Осылай мақсат, ол кезде мен 2 бөлмелі пәтерге ие болдық. Сол кезде осы Астана қаласынан. Кейіннен бұл мақсат енді оны әрі қарай. Жоқ, бидік. Я, мына 2020 сіз бұл нүктесіне жеттіңіз, я? Иә. Бұл нүктесі, бірақ ол жаңа нүктеге мотивация болды. Сіз екі бөлмеліден көбірек пәтер алдыңыз, иә? Иә. Жақсы, қай жылы алдыңыз көбірек пәтерді? 23-ші жылдың. 2023-те алдыңыз. 3 жыл. Қарасаңыз, арасы бір 3 жыл, 3 жылдан келеді негізі. 3 жыл, мына жерде 4 жыл, иә? Иә, шамасы сол. Мына жерде Б-ңыздан енді Ц-ға қарай көштіңіз, иә? Бұл екі бөлмеліден енді 3 бөлмеліге өтті. Екі бөлмелі пәтер. Мына жерде де соны қайталай бастадыңыз. Yeah. Бізде не қалыптасты, құрметті көрермендер, көріп отырғаныңыздай жүйе қалыптасты. Ай сайын ақша жинау, қарызға бату емес, ай сайын ақша жинау деген дәстүр. Бұл нәрсе негізі біздің бір отбасылық дәстүрімізге айналғандай болды. Бұл негізі әкемде де бар. Осылай алдыға қарай мақсатын қойып отыру, қаржылық жағынан жоспарлап отыру, уақыт деген тез өтеді. Қарасақ, мысалға, білінбей қалады. Ол осылай, мен өзімнің туған інім бар, студент. Ол осы Астанада қазір менімен бірге тұрады. Ол да осылай үзбей жинады. Ол мен 20-шы жылы университет бітірсем, ол 20-шы жылы мектеп бітірді. Ол Астанаға келді, бірінші курсқа мен бітіріп жатырмын. Ол да жинап бастады. Ол қазір осы 23-шы жыл, 3 жыл бойы ол да өз ақшасын жинады. Сол кезде, бірақ мен 3 бөлмелі үй алатын кезде інімнің жинаған ақшасын қостық. Екеуміз бірігіп тұрамыз ғой, бірге тұрамыз. Сондықтан бөлме екеуміз осы үйге жету үшін ақшамызды қосайық. Ағам тағы көмектес. Сонда сіз үйленген кезде ініңіз қайда жүрдіңіз? Мен үйленген кезде інім бірге тұрды, бізбен бірге, қасымда тұрды. Мен кәдімгі халықтың арасында қарапайым сұрақтар ғой, ренжімеңіз. Жүріңіз, отырайық. Негізі бар ғой, құрметті көрермендер, мыналар күнделік туралы бастап қайтадан ипотекаға ақша жинауды айтып кетті ма, не істеді демеңізші. Бұл жерде енді үйлі болу әрбір жалпы отағасы болам деп жоспарлаған, орда бұзам деп ойлаған ер азаматтың барлығының ең бірінші мақсаты болу керек деп ойлаймын. Үйі жоқ болса, өз шаңырағы жоқ болса, ешқандай ару оның қоластына, қанатының астына барып жайғасып бала босануды қорқады, күмәнданады бәрібір. Бұл ертең мені қалай асырайды, баламды қалай асырайды дейді. Сондықтан сіздің ең басты жаңағы мақсатыңыз, және негізі жаңа мама папа көмектесті ма деген сұраққа қатысты айтқым келіп тұр. Мен жалпы байқағаным,
Адам талаптанған кезде ғана айналаңда көмектесе бастайды. Мүмкіндіктер пайда бола бастайды. Сен талаптанбасаң, саған көмектескісі келмейді адамдар. Өйткені сенен ертең қайтуына да күмәнданады. Бәрі эго арқылы жүзеге асады ғой. Аха, тағы не дейсіз? Сонымен күнделік жүргізуден жеткен жетістігіңіз сіздің қаржылық жүйелілікке қол жеткіздіңіз, иә? Сосын енді білім, жаңа махаббат, өмір, өзіңізді пьедесталда салып қойған сияқты, болашақ аруыңызды салып қойған шығарсыз. Сондай бірдеңе болды ма? Иә, мен жазған екем, жарымның сипаттарын жаздым. Осындай жарға бұл негізі мен үйленуге қатысты. Осы 21-22 жылдар ғой, сол университет бітіргеннен кейін. Мен сол мақсатым да сол болды, университет бітіргеннен кейін үйленуге жалпы соған көңілімді бұрам. Оған дейін ондай ысырып қою, былайша айтқанда. Қызды ойламау керек. Былайша айтқанда, нақты мақсатың оқуың болу керек, жоспарлаған үйіңді алуға ұмтылу керек, кейіннен барып отбасы құрам деген кезде нақты мақсатыңыз сол адаммен жолығу. Сонда осы жылдардың бәрінде қызға бармадыңыз, гүл бермедіңіз? Гүл берген жоқпын. Мейрамханаға бармадыңыз? Апарған жоқпын, мүлдем. Шын айтыңыз. Достарымызбен ортақ бәріміз жүрдік, бірақ жасын көреміз. Солай болды, мақсат. Адам негізі өзінің фокусын бір нәрсеге шоғырландырған кезде оған жетуге тырысады. Кейіннен мысалға жаңағыдай отбасылық кітаптар оқи бастадым. Жаңа дайындықсыз үйленбе, өзінің үйленбей тұрып үйрен деген кітаптар болды. Соның сол жерлерде көбінесе өзінің болашақ жарының сипатын қалыптастырып алу керек екен. Әйтпесе адамның көңілі әртүрлі. Менің мүмкін жарым мынау шығар, мынау шығар деп адам жүре береді. Образ іздей бастайды. Иә, образ іздей бастайды. Ал нақты сенің образың болса, талаптарың осындай болған кезде сенің көзіңе бірден түседі. Сол аруды көресің, осы менің жарым ретінде нақты сол адаммен қол ұстасып, болашақ бақытқа бірге қадам басуға болады деп ойлаймын. Мен де бір пәлсапа қуған адаммын ғой бұл жерде отырған енші. Былай ғой, талап қоймас бұрын менің ойымша жаңа психологтар айтады. Адамның біреуге қойған талабы ол өзі орындай алмай жүрген талаптар дейді. Келісесіз бе? Сол талаптарға өзіңіз жауап беріңіз. Мен бұл жерде талап дегенде оның қолынан осы нәрсе келу керек деген нәрсе емес. Ол нәрсе емес. Жігіттер дұрыс түсінбей қалады. Ол талап деген мысалға былай айтсақ болады. Жалпы ағаштың сипатында келтірсек болады. Сол мысалды мен бір кітаптан оқыған. Ағаштың діңгегі болады, иә? Ол мызғымас, оны өзгертпеймін деген секілді. Одан кейін оның бұтақтары болады. Оны кішкене өзгертуге болады. Ал жапырақтары бар, ол қатты еленбейтін нәрсе. Болса да болады, болмаса да болады. Мысалға айтайын, діңгек деп айтатын болсам, мысалға мен үшін айтайын, ұлты қазақ болуы, өзім секілді қазақ болуы мен үшін діңгек. Мен басқа ұлттың негізі. Негізі, мысалы, мен өзім мысал ретінде айтатын болсақ, діңгек ретінде соны алсақ болады. Тегі оның ұлты осындай болу керек нақты. Оны өзгертпеймін. Мысалға бір басқа ұлттың қызын көрсең де, оған мүлдем елемейсің. Нақты діңгегің бар. Ал енді бұтақ деген нәрсе, ол жерде оның бір қолынан келетін істері, немесе бір шет тілдерін білуі болсын, сондай бір тағы да бір қосымша сипаттар. Мысалға бір жергілікті жері, мысалы мен батыстан болсам, батыстың қызы деген секілді ол бұтақ нәрсе. Ол діңгек емес, қатып қалған нәрсе емес, кішкене оны өзгертуге болады. Бірақ ол бір қалау ретінде өзім жақтан болса екен деген бір белгі. Үшіншісі жапырақтар деп айтқаным, ол мүлдем елемейтін нәрселер. Оның мысалға бір қалай айтсам болады, сіз үшін маңызды емес, қатты маңызды емес, иә, емес. Оған мен бас қатырмаймын. Осындай сипаттар менің айтайын дегенім. Болмысы бар, иә? Бар, оның болмысында бар. Сондай жазғансыз, сіз сондай болып келді ме? Келді, шүкір Аллаға. Көйлегі, шашы, көзінің түсі жазған жоқ сондай? Жоқ, бірақ мен қызға айта кетейін, осы болашақ жарымды мен негізі екінші курсымда қателеспесем көзім көріп қойғанмын, кездескенбіз. Бірақ мен одан кейін ол мен ешқандай бір жүріп ондай бір қарым-қатынас болмағанмен кейіннен ол да Астанаға магистратураға түсіп, мен осында қызмет жасап, осы жақта қайтадан бірімізбен танысып, табысып, отбасын құрған болатынбыз. Тағдыр. Бірақ енді әлсіз адамдар бәрін тағдырға сілтеме жасай береді дейді. Енді оны да бір талқылармыз. Айтыңызшы, сөз соңында орындалмай қалған мақсаттар болды ма? Орындалмай қалған шамаңыз жетпейтін, күш-қуатыңыздың әлі жетпейтін үлкен армандар қойып, соған өкініп жүрген кездер бар ма? Жоқ, өкінбеймін. Мен әр жыл сайын мақсатты жаңартып отыруға тырысамын. Сол жылғы өзімнің құндылықтарыма байланысты деген секілді. Мысалы, алдыға қойған бір мақсаттарым кешегіде қарап отырсам, жол жаңағыдай ұмытып кеткен. Иә, негізі мысалы бір IELTS алу, да? Мысалға, ол нәрсені мен IELTS ретінде алмағанмен, бірақ мен магистратураға тапсырған кезде 3 жылдағы динамикамды қарасам, өзгерген екен. Бірінші жылы 30 балл, екінші жылы 35 балл, келесі жылы 41 баллға жеткен. Яғни менде өзгеріс бар. Жалпы ұмтылыс бар, бірақ нақты барып IELTS-тің сертификатын қолыма алмағанмын. Оған дайындықты әлде де жалғастыруға болады деп ойлаймын, ешқандай өкініш жоқ.
Я бұны сұраған себебім, адамдар көбіне әзіл көп қой әлеметтік желіде 2023 деген 3-ті өшіре салып, 24 қыла салады, сол мақсаттар қалып қойып жатыр. Яғни оны орындауға шамасы жетпеген, уақыт бөлмеген, ресурс қоспаған деген сияқты. Бұл халық арасында шынымен де мақсаттарынан қорқыныш деген үлкен бір тенденция қалып тастағанда. Мақсаттан қорқыныш ол сіздің қарызға батуыңызға, хаустағы өміріңізге, жаңа сөз басында айтқандай, доп сияқты өмір сүруге итермелейтін нәрсе. Біз бүгін сөз басында ең алғашқы эфирімізде ешқандай жаңағы әлеуметтік желінің жұлдызы емес, ешқандай танымал тұлға емес, сіз әдетте эфирлерден көріп үйреніп қалған жай араларыңыздан шыққан мақсаттары бар қазақтың қарапайым ұлын шақырып отырмыз. Өз нәтижелеріне қалай қол жеткізгені туралы өзінің тәсілдерімен бөліссін деп. Менің ойымша, қалдек телефонымызға даму болған жоқ, сөзімізді бөлмейін деп, бір жағынан әлеметтік техникалық дұрыс мүмкіндік болмай қалып жатыр. Сіздің ақпаратыңыз пайдалы болған адам көп сияқты. Сонымен достар, бүгін үйден жатып қалған әр жерде бір блокнотты аламыз, жоспар құрамыз, шамамызға қарай мақсат құрамыз, кішкентайдан бастаймыз, үлкенге қарай өз күшімізді жоспарлаймыз. Сосын нәтижем болды деп бір шүкір етеміз. Иә, дұрыс па? Әрдайым өзіңізге алғыс айтуды ұмытып кетпеңіз дейді ғой. Рахмет сізге, біз де сізге алғыс айтамыз. Биіктеріңіз көбейе берсін. Мен сөз соңында маған күнделік берсе. Бұл жерде күнделік осы жылға таусылып қалған екен, мен іздестірдім. Мүмкін осы кітаптың авторы Арман Әлмебетін сұрастырып, сізге тауып беруге болады. Кейін шығып қалды күнделік деп үміттеніп қалдым. Қажымдаймын жарайды. Бұл жерде жолдасым сізге сәлемдеме салып жіберген болатын, кітап қадия дүкенінен. Мынау сізге нәзіктік мен тапқан бақыт деген кітап. Енді қыз баласына арналған. Маржан болатқан қыз. Иә. Біз әріптес қой. Әріптестеріңіз сол сізге. Әріптесіміз Маржан Таңшолпан бағдарламасын жүргізген. Маржанның оның жары Ардақ Назаровпен эфирдегі танысу сәтінің куәгері болғанбыз, құрметті көрермендер. Міне Маржанның кітабы тамаша, өте қуаныштымын. Рахмет. Иә, сіздерге рахмет. Жетістіктеріміз әр жыл сайын көп болсын. Жетістіктер, жаңа мақсаттар, жоспарларымыз әрқашан айқын болсын. Барлық отбасыға тек берекелі, жетістікке толы, жақсылыққа толы ғұмыр тілеймін. Айтқаныңыз келсін. Көп рахмет. Әр қазақтың дамуы ол тұтас қазақ мемлекетінің дамуы, ардақтағай. Соны ғана ұмытпайық, естен шығармайық. Күннің, әр күніңіз мақсатқа жақындаудың жолы болсын. Бізде аздаған үзіліс, сосын хабарымыз жалғасады. Ардақтағай тікелей эфирдеміз, хабарымызды әрі қарай жалғастырайық. Жалпы кейбір деректерге сүйенетін болсақ, әлемде 40 мыңға жуық мамандықтың түрі бар екен. Қазір елдегі 129 мамандық жойылу алдында тұр мысалы. Яғни бұл да бір тұтас ағза сияқты. Кейбір дүниелері жойылады, оның орнына жаңасы өсіп шығады, бір ағаш сияқты ғой. Сарапшылардың пікірінше, енді олардың орнын жаңа технологиялар басып жатыр. Қазіргі таңда елде тіркелген 423 мамандықтың түрі бар. Олардың 200-ге жуығы жаңа кәсіп. Алайда сарапшылар 129 салаға сұраныс азайғанын айтады. Яғни, мәселен, слесарь, дәнекерлеуші сияқты мамандардың қызметі енді робототехника арқылы жүзеге асып отыратын болғандықтан ондай мамандық иегерлері керек те болмай қалуы мүмкін. Алда кеңес беруші заңгерлерге де сұраныс болмауы мүмкін дейді, себебі бұның барлығы қосымшадағы сұрақтар арқылы жүзеге асады дейді. Жыл сайын еліміздің еңбек нарығына қажетті мамандықтар тізімі айтылып отырады. Биыл кімдерге сұраныс бар? Самғат Ермекбаев, мамандығым болашағым атты жобалар тобының жетекшісі біздің студиямызға арнайы келіп отыр, барлығын түсіндіріп айтып беру үшін. Жылға жоспар құрар алдында қажет мамандықтарды білгеніміз қажет сияқты. Келіңіз Самғат мырза, жаңа жылыңызбен. Қалыңыз қалай? Мына қолыңыздағы бір қара қағазда не жазып алдыңыз? Бұл сіздерге биылғы жасаған атылыстарымызды алып келдік. Креативті индустрия картасы дейді. Иә, бізге креативті индустрия департаменті ашылған еді ғой, соның директор Гүлсхан Нақпаева келіп, жобаларыңызды алып келіңіздер деп айтқан еді. Осыдан шамалы уақыт бұрын. Қазір ден қойылып отырған бағыт, иә? Демек, креативті индустрияда ақша болады. Барамыз соған қарай. Жалпы, иә, ол креативті индустрия өзі кейбір мемлекеттерде ішкі кірістің, сыртқы кірістің 1/3 бөлігін құрайтын мемлекеттер бар мысалы. Супер. Бірақ енді біздің елде жаңадан дамып келе жатқан дүние болғандықтан сол саланың да атласын біз әзірлеп шығардық. Бірақ осы күнге дейін біз жаңа мамандықтар атласын 9 республикалық деңгейде 9 сала бойынша
өңірлік деңгейде 5 өңірді қамтыды. Биылғы жылы қалған 15 өңірді аяқтаймыз деген жоспарда бар. 15 өңірді анықтағаннан кейін жалпы ортақ республикалық деңгейде қандай мамандықтарды қай жерде енгізу керектігін және қай өңірлерде қай сала бойынша тапшылық бар екендігін анықтайтын бірден бір құрал. Мына алдарыңызда бүгін алып келдік. Мына соңғы жасаған атласымыз бұл Қарағанды облысының атласы. Және атлас Маңғыстау облысының атласы. Маңғыстауда әдеттегідей басты бетте мұнай, Қарағандыда әдеттегідей басты бетте шақтырлы. Yeah, бірақ ішін ашып әлі қарасаңыз... ең үлкен сұранысқа ие мамандықтар сондай ма? Жалпы әр өңірде біз 3-7 саланы алып қарастырдық. Мысалға Маңғыстау өңірінде 3 саланы жасадық. 3 саланың біреусі болып білім саласы, мұнай және газ саласы, сонымен қатар туризм саласы болып анықталды. Қазақшасы бар ма мынан? Оның қазақша ағылшынша нұсқасы бар, бірақ бүгінгі таңда осы қолымдағы бар. Қолымызға түскен орысша болып қалды, жарайды. Мысал үшін Қарағандыда енді тау-кен өндірісінен бөлек, ол жерде тағы да басқа 5 саланы қамтыдық. Тау-кен бар, білім саласы бар, IT сала бар, сонымен қатар креативті индустрия бар, тағысын тағы. Мысалға енді қысқаша цифрға өңілетін болсақ, мысалы 9 салалық атлас бойынша 463 мамандықтардың тізімін анықтап, соның 269 жаңа мамандықтар тізімін анықтады. Сол 463 мамандықтың ішінен 129 мамандық зейнеткер мамандықтар, яғни қазіргі таңда оқытудың қажеті жоқ екен мамандықтар тізімінде анықтады. Қандай мысал? Оның тізімде бірінші орында не тұр? Мысалға тізімде бірінші орында барлығы аяқпен немесе қолмен істелінетін дүниелердің көпшілігі алды. Аяқпен жүріп істейтін, мысалға қазіргі күнде өздеріңіз білетіндеріңіздей жалпы мамандықтар бар, мысалы үшін жаңағы дәнекерлеуші, одан бөлек жаңағы мысалы үшін электросчетчиктерді тексеретін азаматтар бар етін, содан бөлек диспетчерлер болатын, операторлар болатын колл-центрда, солардың барлығы қазіргі таңда жоқ. Мысалы үшін 25-тің аяғына дейін ірі және орта бизнес өкілдеріне бухгалтерлардың да керегі жоқ болып қалады. Қазіргі таңда неге десеңіз, көптеген төлемдер онлайн жасалып жатыр. Ол бірінші бір тетікпен. Бір тетікпен. Екіншісі сол тетіктерді онлайн жасалғандықтан бүкіл базаны шығарып алып, налоговое отчислениені тез ғана веб-касса немесе тағы төлей саласың. Яғни тек қана үлкен бизнестің өкілдеріне ғана КПН, ИПН деген сияқты басқа да налогтардың түрін жасауға ғана бухгалтерлер керек болуы мүмкін. Ал жалпы орта және кіші бизнеске бухгалтерлердің өзі. Мысалға қазіргі таңда батыс мемлекеттерінде юрисконсульттардың өзі қажет емес болып қалды. Жаңа жасанды интеллекттің әсері соншалықты көптеген компанияларда, мысалы үшін Америка мемлекетінде заң саласында жұмыс істейтін 30%-ға жуық юрисконсульттар қазірде жұмыссыз қалды. Иә, 15 жыл бұрын ең үлкен сұранысқа ие болған ең күшті студенттер біздің кезіміздегі керек болмай қалды. Иә, күлеміз ғой, бірақ енді бәрібір де мамандықты негізі айтады ғой қазіргі мамандар, аналитиктер. Әрбір 10 жыл сайын мамандықты жаңартып тұру керек дейді. Әр адам жаңа мамандық меңгеріп тұру керек дейді. Енді соған сәйкес жаңа мамандық меңгеремін деп ойлағандарға қандай бағыттарға назар аудару керек? Дәл сол мысалы юрист консультанттар, консалтинг компаниядағылар. Өзін қалай апгрейд жасаса болады? Олар жалпы кибер заңгер, немесе кибер адвокат деген, адвокат деген дүниеге көшуге бірден бір мақсаты бар. Мысалы үшін жалпы юрист консульт деген бұрында қандай қызмет атқаратын еді? Яғни сіз бір дүниеңізді мүлік ретінде қалдыратын болсаңыз, не істейсіз деген сұраққа жауап беретін еді. Мысалы үшін қандай документтер бірінші толтыру керек? Оның барлығы қазір жасанды интеллект тез арада жасап шығарып береді. Бірақ жеке басты маңызды мақсатты сұрақтары бар және түйткілдері көп дүниелерді мысалы үшін адвокат міндетті түрде керек болады. Мысалы үшін яғни қазір, например, сіз тек қана бұрында бір өңірдің адвокаты бола алатын болсаңыз, қазір бүкіл Қазақстан аумағында да жұмыс істей бере алатын, онлайн консультация бере алатын сондай дүниеге де көшуге болады. Мысалға тау-кен саласы бойынша айтатын болсақ, қазіргі таңда IT диспетчерлер керек. Мысалы үшін бұрында өздеріңіз білесіздер, кинодан да көріп үйреніп қаламыз, диспетчерлер бір-біріне рациямен запустил оборудование, екіншісі принимает, үшіншісі соның арқасын тағы. Қазір диспетчерлер барлығы компьютер жүйесінде болғандықтан олар тек қана сол дүниені қалай өшіріп қосу,
ары қарай сол жөнінен авария болмау салдарын алдын алу деген сияқты сондай нәрселерді қарауға болады. Сосын мастер 3D печати деген бар. Болмаса жасанды интеллект бойынша квантовый криптолог деген мамандық. Сосын жаңа айтқаным кибер-адвокатым. Квант криптолог, ол не істейді? Жалпы өзіңіз қазір квантовый криптологтың көптеген жауапкершілігі бар. Оның бірден бір мақсаты код жазуы. Мысал үшін жалпы бағдарламалаудағы мысал үшін жаңа крипта деген өзі сол код қой, өзіңіз айтып отырған. Сосын, например, тағы да жасанды интеллект бойынша қазіргі таңда өте қажетті болып жатқан мамандықтардың біреуісі ол тьютор цифрового развития дейді. То есть, мысал үшін білім беру саласында қазір онлайнға көшті. Жаңа тьюторлар мысал үшін балаларға қандай қызықты қылып жеткізу керек. Мысал үшін қазіргі таңда неге балалар TikTok жағысын тағысын дүниелерге ауысып кетті, YouTube-қа соған көп дем беріп кетті, себебі біздің қазіргі мұғалімдер олар егер баланың назарын өзіне аудартам дейтін болса, сонда гиганттармен пара-пар деңгейде жұмыс жасау керек. Дұрыс емес айтқан шығармын. Ол мұғалімдер сол форматқа көшу керек. Тиктокер боламыз, құрметті мұғалімдер. Сол нәрсені көшіру үшін осы тьюторлар, олар кеңес береді. Қандай жағдайда, қалай ақпаратты беру керекпіз, қандай ақпаратты ұсынуымыз керекпіз. Деген сияқты. Мысалы үшін ауыл шаруашылығында, например, экотехнолог, цифровой агроном, агрогенетик деген сияқты көптеген жаңа мамандықтарды енгізіп жатыр. Агрогенетиктің бірден бір мақсаты біздің фермерлік қожалықтарға не керек мысалы үшін қазіргі таңда су тапшылығы болып жатыр. Ол бір. Екіншісі кейбір тұқымдар сол жергілікті жерге жарамсыз болады. Яғни агрогенетик алдын ала алып, соны мысалы үшін мынау осында өсетін, мынау осында өспейтін деген генетикалық аналитика жасайды. Енді айтыңызшы, тізім ұзақ, Атластың сайты бар. Асылыстың сайты бар. Қалай аталады? Жалпы екі сайтқа біз бекіткен болатынбыз. Ашық дүниеде электронды түрде алуға болады. Біріншісі еңбек.кз сайтында. Екінші жоғарғы білімді дамыту ұлттық орталығы бар. Сол сайтта екі қазақ, орысша, сосын ағылшынша тілінде қазір аударып жатырмыз. Үш тілде де жасауға болады. Жалпы осы дүниенің жасалып жатқан мамандықтардың тізімі қазір қандай нәрсе жүріп жатыр, қандай өнім беріп жатыр дейтін болсаңыз, қазіргі таңда мысалға 50 жоғарғы оқырында Қазақстанның мемлекеттік жекеменшік университеттерде 27 мыңға жуық бала 461 мамандық бойынша, жаңа мамандықтар бойынша білімін алып бастады. Иә, соны сұрағым келген. Осы, яғни сіздердің құрастырған жаңа мамандықтар атласына сәйкес оқытатын мамандар бар ма? Мысалы, енді қараңыз, бұл жерде жиі қойылатын және орынды сұрақтардың біреуісі, жалпы қазіргі таңда өндіріс пен теория екеуі бір-бірінен алыстап кеткен. Иә, өте. Иә, сол себептен заңға, білім туралы заңға, сонымен қатар ең соңғы профстандарттар туралы заңға өзгеріс енгізілді. Сол өзгерісте боковой ход деген бар. Боковой ход деген ол экспат? Жоқ, боковой ход деген ол теорияда емес, практикада жұмыс істейтін азаматтардың, сабақ беру дипломы жоқ азаматтарды, мастерларды, былай айтқанда, инженерлер, технологтарды сабақ беруге, яғни практикалық, дуалды түрде сабақ береді. Мысалы, мен барып Журфаққа сабақ берген сияқтымын. Иә, солай. Мысалы үшін, Павлодарда, Маңғыстауда, біз 40 оқу бағдарламасын колледж деңгейінде енгіздік, Маңғыстауда 5 бағдарламаны енгіздік, колледж деңгейінде, Маңғыстауда 250 бала колледж деңгейінде оқып жатыр, қазір жаңа мамандықтар бойынша. Түске дейін олар колледжде оқиды, түстен кейін производствоға барады. Барлық университеттер осы жүйеге өтіп жатыр ма? Министрліктің алдында, өзінің алдына мақсат қып қойып отырған жоғары білім және ғылым министрлігінің алдына қойып отырған бірден бір мақсаты осы атластар негізінде барлық орындалып біткеннен кейін, мысалға қазір тек 5 өңір бойынша гранттарды осы жаңа мамандықтарға басым беріп отыр. 20 өңірді бітіргеннен кейін бүкіл республика деңгейінде осы жаңа мамандықтарға көңіл бөліп, соған грант бөлінеді. Иә, ең алғашқы атластар, қателеспесем, осыдан 5 жыл бұрын Саясат Нұрбектің өзі таныстырған. 2019-дан бастап жасалынды. 2019-дан ең бірінші өздеріңіз білетін бізде біздің министр Саясат Нұрбек, ол кісі Хромтаудан бастап Қазақ мысының корпорациясында басталды. Яғни атлас деген сөз ол
тек бір өңірліктің немесе республиканың деңгейінде емес, сонымен қатар жеке кәсіпкерлерге, жеке зауыттарға да жасалынатын дүние. Яғни олар өздерінің даму жолын біледі. 5 жылда, 10 жылда қандай линия қояды, қандай производствоға көшеді деген сияқты сол нәрселерін біледі. Олар өздеріне алдын ала дайындайды. Тамаша. Рахмет сізге, Самғат мырза. Құрметті көрермен, бұл сұхбат Самғат мырзамен не үшін болды, иә? Қаңтарда әдетте бакалавриатқа оқуға тапсырамын деп ниеттенген түлектер мамандық таңдай бастайды. Мамандық таңдайтын кезде мен білемін, халық арасында жүрміз, естіп жүрміз талай әңгімені. Көпшілік осы жаңағы Пәленбайдың баласы Түгенбай жақсы табыс тауып жүр, мұны сол сияқты боламын деп ойлайды. Өйткені алдында, көз алдында модель бар. Бірақ қазір жаңа технологиялар тым қарқынды дамып жатқан заманда бізге барлығымызға аналитиканы үйреніп алу керек. Ал Атлас ол мемлекет тарапынан сіздің болашақ өміріңізге жоспар құруға арналған көмекші. Еңбек.кз сайтына кіресіз, өзіңіздің өңіріңізге немесе өзіңіз ұнатқан қабілеттеріңізге сай мамандықтарға қажетті жаңа алдағы 10 жылдықта керек болады ау деген мамандықтардың тізімін көресіз. Және соған сәйкес университеттерде қай жерде қанша грант бар, шамалайсыз. Өткен жылғы гранттар санын биылғылар ол бөлек әңгіме. Соған сәйкес оқуға түсесіз, сосын миллиондар табатын мықты маман боласыз. Қосымша ақпарат ретінде рұқсат берсеңіз айтып кетейін. Жалпы мамандығым болашағым жобасы ол тек қана жаңа мамандықтардың тізімін немесе көнерген мамандықтардың тізімін ғана анықтамайды. Ол сонымен қатар профдиагностика жасайды. Біз 7-ші сынып пен 11-ші сынып аралығында профдиагностика, потом профориентация. Профдиагностика дегеніміз не? Ол еду навигатор базасында біз өзіміздің қазір министрліктің жеке меншігіндегі дүние. Мысалы үшін Павлодар өңірінде, Маңғыстау өңірінде, Алматы қаласында осы күнге дейін 70 мыңға жуық балалар профдиагностикадан өтті. Ол профдиагностика не береді жас балаларға? Қандай мамандыққа ол баланың өзінің бейіні мен зейіні барын анықтайды, қабілеттерін анықтайды. Сонымен қатар сол мамандық балаларға сол жерде бірден қай мамандықтарға түскен ыңғайлы және ол мамандықтар қай университеттерде бар. Бұл ғажайып қай жерде? Еду навигатор деген сайт бар. Сол жерде егер жаңа қалай айтсам болады, бірінші өткісі келу көру үшін сразу сол жерден тіркеліп жасай бере алады. Егер глубокий анализ керек болатын болса, тереңдетілген, онда ол өңірлерде уже профориентаторлар сол диагностиканың негізінде кез келген жеке азаматқа ұсыныс бере алады. Енді сізге қызық ақпарат ретінде мысалға, қазіргі таңда 85 дүниежүзінде 85% бала айтады, біз ата-анамыздың ұсынысы бойынша оқу мамандығын таңдаймыз. Өкінішке қарай. Енді сол жерде, кросс-чекинг дейді, ата-аналардан сұрау. 75% ата-ананың жауабы, біз өз балаларымызға не кеңес беріп жатқанымызды білмейміз, тек қана соңғы трендтермен модаға байланысты білеміз. Яғни біздің Қазақстан форматына көшіретін болсақ қалай болады? Пәленбай мен Түгенбай. Иә, жам сол ағасы отырады бір жерде, үлкен кісі бар, әулетте үлкен кісі бар, соған звондайды. Не істейміз? Сосын айтады, осындайға түскен шығар деп. Баланың қабілеті ешқашан ескерілмейді. Осындай. Түсінікті. Юду навигатор, құрметті көрермендер, балаңыздың бойындағы skills, сәнді сөзбен айтатын болсақ, яғни қабілеттеріне қарай мамандық таңдауға көмекші. Тесттен өтіңіз, тест қой қателеспесем, ол жерде тест болады, тесттен өтіңіз. Сосын профориентологтар өте көп қазір, оның тіпті ассоциациясы да құрылған. Ертең жадыра келеді, түсіндіріп береді. Сол жерден бәрін түсініп, балаңыз жақсы, табысты, өзіне ұнайтын мамандықпен айналыссын десеңіз, уақытын құрбысқа жоғалтпасын десеңіз, осындай бағыт сізге. Рахмет сізге. Жыл басындағы жоспарлар тақырыбын әрі қарай аздаған үзілістен кейін жалғастырамыз. Бағыт бойынша. Рахмет. Иә, құрметті көрермендер, ауа райының қандай екенін, жалпы айналамыздағы жағдайдың қандай екенін болжап біліп алмаса, қандай жоспар құрған, иә? Сондықтан да біздің оң жақ сол жағымызда жағдай қалай болып жатыр. Қазір толығырақ біліп алатын уақыт келді. Иә, білемін, телефондарыңызда ауа райы бар, бірақ кейде телефон толық жеткілікті қажетті ақпаратты бермейді. Сондықтан және бар болса да телефонда қаншама үлкен алыс трассаларда тұрып қалған 15 көлік бір-біріне соғысып қалған деген сияқты жағдайлар болып жатыр.
сақтансаң сақтаймын деген бар. Сондықтан біз бен сізге қазір елдің әр жақ бер жағында, оң жақ сол жағында, батыс шығысы, оңтүстік солтүстігіндегі ауа райы, жолдардағы жағдай туралы ақпарат өте қажет. Қазгидромет ауа райының қысқа мерзімді болжамдар басқармасының басшысы Ардақ Қалменованы сол үшін арнайы шақырып алып тұрмыз. Ардақпен қазір талқылаймыз. Келіңіз. Қайырлы күн, жаңа жылыңызбен. Қалыңыз қалай, келіңіз. Сәлеметсіз. Мен уақыт тұрсыз. Жақындаймыз. Иә, жаңа жыл қалай қарсы алдыңыз? Жақсы қарсы алдық. Күшті болды ғой ауа райы, Астана тіпті керемет болып жатыр. Жылы ауа райы болды және де бұрқасын көп аймақтарда жолдарын жабылды. Оны елегіміз келмейді, ұмытып кеткіміз келеді. Бірақ жалпы ел бойынша күн жылып кеткен сияқты. Бұрын осы уақытта 27-28 болып тұратын еді солтүстік жақтарда. Жалпы ауа райына келетін болсақ, биылғы қыс айларына жаңағыдай 2001 және 2002 жылдардағы ауа райы сәйкес келуде. Яғни, егер де қазір ауа температурасы -7 градус көрсетіп тұрса, Астана қаласында бүгін түнде ауа температурасы солтүстік батыста ауа температура төмендейді. Батыс аймақтарда 18-23 аязға дейін, ал солтүстік аймақтарда 20-28 аязға дейін. Бірақ бұл аяздың төмендеуі ұзаққа созылмайды. 10 қаңтардан бастап Атлантикалық циклонның келуімен ауа температурасы қайтадан жоғарылайды. Түнгі сағаттарда 5-13 градус аяз, ал күндізгі сағаттарда 0-5 градус аязды құрайды. Айтыңызшы, Ардақхан, жалпы ел арасында жүрген аңыз бар ғой. Бүкіл әлемдік жаһандық жылынуға байланысты Алматы құп-құрғақ болып жатыр. Көрдіге, желтоқсанның басында Шымкентте жаңағы сирен дейді ғой, сол гүлдеді. Біздің Астанада мынау бәрі еріп бұлжырап жатыр, иә? Бұл шынымен сондай ма? Иә, жаһандық жылыну біздің де территориямызға әсер етуде, бірақ оңтүстік аймақтардың халқын қуантып кеткім келеді, 10 қаңтардан бастап бұл аймақтарда да қар жауады, қар күтіледі. Қар болады, анда сонда. Иә, қыста негізі қардың болғанын бәрі қалайтын дүние ғой. Жалпы, бірақ осы қыс айлары жылы және жауын шашынды болып келеді, бірақ аязды күндерде аздап болады. Айтыңызшы, жалпы бұдан кейін осылай жылып кете ме сонда? Ауа температурасы ауытқып тұрады. Мысалы, 20-25 болады, содан кейін жылынады, содан кейін қайтадан төмендейді. Осылай жалпы ақпан айы, наурыз айы осындай күтіледі. Жалпы жолдар жабылады, иә? Жолдар жабылады. Айтып кететін жайт, егер де телефондарыңызда 112-ден смс алып жатырсаңыздар, ұзақ жолға шықпауларыңызды сұраймыз. Өткені алдағы 10 қаңтардан бастап солтүстік Қазақстан, Қостанай, Ақмола облысы, Павлодар, Шығыс Қазақстан облыстарында ауа райына жаңағыдай қар күтіледі, бұрқасын және жолдардың жабылуы болжанып тұр. Сондықтан, құрметті көрермендер, жолға шығу деген жоспарды тоқтата тұрамыз. Тағандай мәселелер, тағандай маңызды ескертулер бар. Және де бүгін түнде ауа температурасы күрт төмендейді. Астана қаласына келетін болсақ, 21-23 градус аязға дейін, бірақ 10 қаңтардан бастап қайтадан температура жоғарылайды. 2-3 күн суықты үй тұрамыз, сосын қайтадан жылынып аламыз. Бірақ 10 қаңтар күні қатты жел күтіледі Астана қаласында, жалпы солтүстік аймақтарда. Қанша метр секундына? 15-28, жаңа республикамыз солтүстік Қазақстан, Ақмола облыстарында 30 метр секундқа дейін жетуі мүмкін. Ұшып кеткен неше түрлі видеолар тарап кетеді десеңізші. Жақсы, түсінікті, тағы не айтамыз? Жалпы жылы киініп жүрулеріңізді сұраймыз және ауа райы бұзылған кезде алыс жолға шықпауларыңызды өтініп сұраймыз. Иә, құрметті көрермендер, алыс жолға қатысты өздеріңіз енді демалыс болса да әлеуметтік желіден, жаңалықтардан көрдіңіздер, білдіңіздер, көптеген трассаларға бұрқасын болса да, жел болса да жолға шыққандар тұрып қалды, жай ғана құтқару қызметінің жұмысы көбейді, өздеріңіздің өмірлеріңізге қауіп төндірілді. Сондықтан мүмкіндік болса алысқа шықпай тұра тұрайық. 2-3 күн дейді ғой, 2-3 күннен кейін бәрі басылады. Біздің шығармашылық топ сіздерге қай трассалардың жабық болатыны туралы ақпаратты көрсетті. Графиканы жалпы Қазгидрометтің ресми сайтынан да көруге болады, дұрыс па? Иә. Және құтқару қызметі міндетті түрде сізге жекеге хабарлама жібереді. Ең көп жазатын сіздің жақындарыңыз емес, ол сізді жақсы көретін құтқару қызметі. Қыста. Рахмет сізге, Ардақ. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Рахмет, бірге болсын. Көп рахмет.
Я құрметті көрермендер, жалпы өзі күн жел болса, кейбір жерлерде жарық сөніп қалады, интернет ұстамай қалады. Сондай заман ғой, ауа райына әлі де тәуелділік бар. 21-ші ғасырдың жаңа технологияларының заманы болса да. Бірақ әлемнің бүкіл интернетін тегін таратып беремін деді осыдан шамалы уақыт бұрын SpaceX-тің басшысы Илон Маск. Бірақ сол дегенде жетіп бастаған сияқты. Шалғайдағы елді мекендерге дәл сол Илон Масктың интернеті жетіпті. Қазіргі таңда ел бойынша 10 ауыл мектебі Starlink спутниктік жабдық арқылы таратылатын ғаламтордың игілігін көріп отыр дейді. Солардың бірі Алматы облысы Ахметов атындағы орта мектеп жаңа жыл қарсаңында болған жағымды жаңалықтармен енді өздері де бөліскісі келіп тұр. Біз қазір оларды онлайн байланысқа қосып алып отырмыз. Мектептің директоры Айбек Аятбекұлы бізбен қазір байланысты. Айбек мырза, қалыңыз қалай? Қайырлы күн. Саламатсыздар ма? Жаңа жылыңыз құтты болсын. Рахмет. Я, жаңа интернеттеріңіз құтты болсын. Я, жақсы интернет. Қалай екен? Жылдамдығы жақсы ма? Жылдамдығы жақсы. Барлық мектеп болып қолданып жатыр. Білім платформаларына кіріп жақсы қолданып жатыр. Өте бір дұрыс шаруа болды. Жалпы интернет жоқ ауылдың біреуі біздің ауыл ғой енді. Интернет жоқ ауыл, мысалы интернетпен мүмкіндіктің, интернетке қолжетімділік мүмкіндігімен балалардың бірыңғай ұлттық тестілеудегі нәтижелерін байланыстыра аламыз ба? Түсіндіріп беріңізші. Осы туралы айтып. Тестілеудегі нәтижелері ма? Иә. Yeah. Оқушылардың тестіленуі ма, білім алушылардың? Мхм. Әрине байланыстыра аламыз. Өйткені білім алушылар жаңағы тест өтетін сайттарға кіргенде енді жаппай мемлекет бойынша кіріп жатқаннан кейін жаңағыдай загруженность дейміз ғой, сондай болып жатады. Ал енді нашар интернет жаңағыдай төмен болса жылдамдығы мүлдем кіре алмайды мектептер. Ал енді жақсы интернет талапқа сай болып тұрса, дер кезінде кіріп, дер кезінде жауап беріп, өте бір дұрыс дүние ғой негізі. Бар білгіміз келгені сол еді. Әйтпесе, үлкен кісілер білесіз ғой, теледидар көріп отырған. Мектепке интернет не керек? Балаларға телефонда отыра ма, сонда не оқиды дейді ғой. Бала мектептегі осы орта білімнің, тест центрдің жаңағы ұлттық бірыңғай тестілеуге арналған өзін-өзі бақылауға арналған тесттерінен өте алатын болады. Тағы мұғалімдердің информатика және сол сияқты сабақтар үшін қажет, онлайн платформалар үшін қажет. Я, мектепке тағы интернет не үшін керек? Әрине, қазір сабақтарда мысалы онлайн платформаларға кіріп, керекті өзіңе қажет құралдар, сабаққа байланысты материалдар алғанға да, және сабақтың өзін мысалы бізде осы Wi-Fi дейміз ғой, сол ұстап тұрған кабинеттерде онлайн өткізуге мүмкіндіктер туындады. Тікелей онлайн да өткізіп жатыр. Жақсы, түсінікті. Көп рахмет, Айбек мырза. Интернеттеріңіз құтты болсын, ашық болсын, кең болсын, тең болсын, бәріне бірдей болсын. Өте қуаныштымыз сіздер үшін. Жақсы. Ярдақтаған хабарымыз жалғастырайық. Бүгін енді біз жаңа жылда бірінші шығарылымыз. Бүгіннен бастап байқап отырған болсаңыздар, біздің эфирдегі уақытымыз сәл ұзарды. Сәйкесінше біз өздеріңізге беретін танымды ақпараттар, кеңестер мүмкіндігін, ауқымын, масштабын кеңейтіп жатырмыз. Ең үлкен сұраныңыз қандай бағытта деген кезде, құрметті көрермендер, біз міндетті түрде халықтың арасындағы қаржылық сауаттылық және заңнамалық сауаттылықтың бірінші орында тұрғанын байқаймыз. Өзіңіз де білесіз оны, иә? Көптеген мысалы келісім шарттарда соңына дейін оқымай немесе оқуға еріп қол қоя салып, сосын неше түрлі қиын жағдайға түсіп қалғандар бар. Немесе микрокредиттік ұйымдардың келісім шарттарын дұрыс түсінбей қол қоя салғандар бар. Осындай жағдайларға тап болмау үшін бізге көбірек құқықтық ақпарат қажет.
Сондықтан біз бүгін бірінші эфирімізге заңгерді шақырып отырмыз. Заңгерден кеңес деген айдар бар енді бізде. Бұдан кейін болады. Аптасына екі рет студиямызға жақсы маман келеді. Сіздерге тегін кеңес береді. Яғни осы жерге отырған маман арқылы, ал ол ең үздік мамандардың бірі еліміздегі, сіз өзіңіздің сұрағыңызды қоя аласыз және жауап ала аласыз. Біздің экранымыздың төменгі жағында WhatsApp-тағы номер жазып қойдық. Сол жерге өзіңіз еркін сұрағыңызды қойсаңыз, тікелей эфирде мен сіздің аузыңыз болып сол сұрақты қойып беремін. Мобильді аударымдар, немесе неше түрлі қазір жаңартулар болып жатыр 2024-тен бері. Сондықтан осының барлығы туралы айтып беруге біздің студиямызға білікті заңгер Аржан Сәдуақас келді. Ендеше өзінен сұрайық бәрін. Келіңіз. Аржан мырза хабарымыздың алғашқы минуттарынан бастап күтіп жүр. Келіңіз жайға сіз келеріңіз. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Құтты болсын. Қалыңыз қалай? Жақсы. Бәрі жақсы. Тамаша. Жыл келген кезде барлық ақпараттық порталдар бұл жылда қандай жаңалықтар ел тұрғындарын күтіп тұр деген маңызды шолулармен бастайды. Соған сәйкес, биылғы жылда 2024-те қандай заңнамалық өзгерістер бар? Әсіресе, мысалы, енді біз отбасылық бағдарлама, ана мен бала, білмеймін енді, барлық ең маңыздыларынан бастасаңыз, жаңарған заңдар. Енді қазір көп талқылап жатқан ол бізде салық жүйесіндегі мобильді аударымдар жайлы көбінесе ақпарат таралып жатыр. Және де әлеуметтік желіде көбінесе осындай біздің консультант әріптестері бар. Осы салық жүйесіндегі белгілі бір консультация жүргізетін солардың барлығы жау шауып тұрып, барлығын андай қолма-қол ақша өткізіңіздер, тағы да басқа бір қорқытып не істеп жатыр да. Ажиотаж болды. Ажиотаж жасап, мен түсінігім бойынша енді әрине мүмкін ол әріптестер ретінде дұрыс емес шығар айтқан, бірақ дегенмен олар өздерінің бір қызметін көрсету мақсатында сондай бір реклама жасап жатқан шығар. Иә, хайп ретінде. Бірақ мемлекеттік тұрғыдан қарайтын болсақ, ол бізде мобильді аударымдар жайлы ақпарат және де оны реттеу, құқықтық тұрғыда реттеу 2016 жылдан басталды. Бізде мобильді аударымдар, қаржы төлемдері жайлы бізде заңнама бар. 2016 жылы қабылдаған. Сол жерде анықтамалар берілген. Не мобильді аударым ол не екендігі, және де осы қазір біз қолданып жатқан приложениялар бар да, мысалы әртүрлі банктардың. Солардың барлығы 2016-тан берілі, онда түсінік бар. Алайда бізде салық жүйесінде белгілі бір кәсіпкерлерге, әсіресе микро және де орта кәсіпкерлер, шағын және орта кәсіпкерлерге микро бар тағы да, оларға жеңілдіктер жасаған болады салық төлеуге байланысты. Сол себептен бұл қатты реттелмеген болатын, алайда қазіргі таңда осы жылдан бастап біз білеміз мораторийді алып тастады тексеріске, және де бізде қазір бюджетте 4 триллионға жуық ақша қазір жетпей тұр. Осы депутаттардың соңғы әңгімелесінде сауалына сәйкес 4 триллион ақша жетпейді. Соған орай бұның барлығы неліктен жасалынған, себебі мүмкін осы біз салықтардың табысын жасыратындарды тексеру керек. Соның уақыты келді. Келді. Қазір баяғыда келген. Толықтаймыз. Толықтырамыз, құрметті көрермендер. Бізге өзінің видео сауалын жолдапты көрерменіміз. Тыңдайықшы. Мен ауылдық жерде тұрамын, яғни үйімнің жанындағы дүкенге барған кезде QR секілді мобильді қосымшалар қарастырылмаған, маған қолма-қол ақшамен төлеңіз деп отырды. Ал менде дәл сол сәтте қолма-қол ақша мүлде болған жоқ, соның кесірінен өзімнің қалаған затымды сатып ала алмай тұрмын. Осы тұста сатушының маған қолма-қол ақша беріңіз деп талап етуі дұрыс па? Осы сұрақты сізге қойғым келіп отыр. Я көбісінде болды осы жағдай. Әсіресе 2-ші, 3-ші, 4-ші қаңтарда осы танымал болып кетті осы жағдай. Бәрі жаңағы тек қана қолма-қол ақша. Қолма-қол ақша ешкімде жоқ. Иә, бізде ол мәжбүрлеу саналады. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңға жүгінсек, ол мәжбүрлеудің бір түрі болып саналады. Мысалға, сіз бізде Қазақстанда ол қолма-қол ақша немесе де карта пайдаланып, мысалға төлей аламыз, иә, заңда көрсетілген. Сол себептен адам өзіне қалай ыңғайлы солай төлейді. Егер де сатушы немесе қызмет көрсетіп жатқан бір тұлға болсын, олар басқаша да талап етіп жатса, ол заңсыз болып саналады. Бұл жерде тұтынушы өз құқықтарын қалай қорғайды?
бул жерде өкүнүчкө карай казыркы таңда тек гана бир гана карастырылган түрү бар. Ол сиз эгерде видеого түшүрүп, телефонуңузду алып сол сатуушуну немесе сизге кызмет көрсөтүп аткан башка да бир тулганы немесе де заңдуу тулганы түшүрүп жатсаңыз, тек гана видеого түшүрүү аркылуу сиз далилдей аласыз. Ол осындай укукка каршы аракет жасаган. Ол үчүн бизде акимчилик жоопкерчилик бар. Казыр бир сурак, сонда мен үйдүн астындагы дүкөн мага мисалы немесе колма-кол акча берип, айтпаса эчтеңе саган сатпайм деген сатын видеого түшүрүп алуум керек, сотко барам ба? Сотко эмес, сиз салык органдарына жүгүнөсүз. Бизде ар аудандарда салык органдары бар. Ол бир, биринчи орган, экинчи орган сиз тутунчулардын укуктарын коргоо департамент бар, ар калада бар. Соларга жүгүнөсүздөр да ошо акпаратты жибересиз. Бизде өтө жакшы мисалы онлайн мүмкүндүк барбы? Онлайн мүмкүндүк бар, сонун айтып келип жатам. Я, сонун айтып келип жатам. Бизде e-өтүнүч деген өтө күчтүү багдарлама бар. Ол телефонго да биз кондуруп алсак болот, телефон аркылуу видеону, сүрөттү кез келген мисалы тагы биз жазып берсек де ошол жерде болот, сонун жиберсек болот. Уялы телефон аркылуу, я, приложение аркылуу. Тиешти адресатка барат. Туура сол сыякты биз компьютер аркылуу жиберсек болот, ЭЦП аркылуу, немесе де башка да жолдор менен. E-өтүнүч өтө жакшы, себеби сиз жиберген күнөн баса көрүп отурасыз, кимдин сиздин өтүнүчүңүз кимде турган, кандай кызметчиде. Өзүңүздүн жергиликтүү аймагыңыз боюнча жүгүнөсүз, ол өтө оңой болуп саналат. Кийин ар азамат мисалы бакылап отур, миндеттүү түрдө 15 күндүн ичинде, 15 жумуш күнүнүн ичинде оган кери байланыш түшөт. То есть ол мисалга, я, биз осындай кәсіпкерді жоопкерчиликке тарттык, немесе тарткан жокпуз дейт, және де оған түсініктеме береді. Не себепті? Жаңағы сұрақтың қысқаша жауабы, құрметті көрермендер, ол сізден қолма-қол ақшаны талап етуге тиісті емес. Альтернативті төлем мүмкіндіктері сізде болу керек. Болмай бара жатса, суретке түсіріп аласыз да, e-өтініш арқылы үстінен арыздану керек. Тағы осыған қоса мен толықтырып кетейін, тағы да бір мәселе көп туындап жатыр. Ол осындай шағын көбінесе магазиндерде, дүкендерде сіз мысалыға товарды неде көресіз, мысалы тұрған жерінде мысалы 100 теңге дейді да, егер де сіз соны сатып алу мақсатында мысалыға картамен төлеймін десеңіз, онда осы кәсіпкер өз налогын есептейді. Мысалы 12% немесе 13% не? Сөйтөт да сізге 13% мен оценкасымен береді да. То есть ол ішіне итактан кіріп тұр, негізі 100 теңге, иә? Бірақ соның өзінің пайдасын көру мақсатында ол тек қана 100 теңге. Иә, ол заңсыз болып саналады. То есть сізде товарда мысалы қандай баға тұр, сол бағаға сәйкес қана сатып аласыз. Сіз келіп осы кассаға келген кезде басқа баға айтып тұрса, ол заңсыз болып саналады. Кез келген тұтынушы витринада болсын, басқа да заттар мысалы бағасы көрініп тұр ғой, этикеткасы болсын, сол бағаға сатып алуға сіз құқылысыз. Ал егер де сіз кассаға келген кезде сізге басқа үстінен 12%-ын 13%-ын қосып отырса, ол заңсыз болып саналады. Оны да видео арқылы видео арқылы немесе сүйрет арқылы дәлелдеп жіберу керек. Өкінішке қарай қазіргі мемлекеттік органдардың ол талабы сондай. Түсінікті. Бізде тағы бір көрерменіміз видео байланыс арқылы сауал жолдаған екен. WhatsApp номерге бізде экранда көрсетілген, құрметті көрермендер, сіздерге осылай сұрақ жолдай аласыз. Бүкіл ел көреді сіздің сұрақ қойып жатқан сәтіңізді. Тыңдайық. Біз кәсіпкер болғандықтан жаңадан шығып жатқан заңдар бар ма, қандай заңдарды біліп біз соған қарай әрекет етуіміз керек, сол туралы айтып берсеңіз деймін. Кәсіпкерлік қой. Жаңағы тақырыптың жалғасы ретінде жаңа кәсіпкерлікке қатысты жаңарған заңдар бар ма, соған сәйкес қалай әрекеттенсек болады дейді көрерменіміз. Жаңағы сұрақ, мысалы ел даурығып кетуіне жаңағы не себеп? Жаңағыда елдің бәрінің даурығып кетуіне, жаңағы ажиотаждың болуына не себеп? Бұл жерде себеп, себебі қазіргі таңда мемлекет салық жүйесін қатаң қадағалауға алды. Әрине бұл жерде ол мемлекет тұрғыдан түсіндірме жүргізілді. Ол мысалы бізде декларация тапсырып жатырға, мысалы осы жылдан бастап заңды тұлғалардың басшылары, директорлар және олардың жұбайлары мысалы декларация тапсырады өзінің табыстарына байланысты. Ол туралы түсініктеме мысалыға 4 жыл бұрын басталған. Соған қарай тағы да бізде мысалы өзгерістердің бірі ол кәсіпкерлерді мысалы тексерістер ұйымдастыру. То есть оған дейін бізде мораторий тұрды, қазіргі таңда оны тексеру
бет бұрды. Мысалы, біз білеміз, көп деген мысалы жағдайлар болды. Алматыда хостелдің өртенгені, тағы да басқасы, және де мысалы ArcelorMittalмен болған мысалы оқиғалардың барлығы ол не? Себебі мемлекеттік органдар оған тексеріс ұйымдастыра алмады. Тек қана осындай қайғылы оқиғалар болған сәттен кейін ғана ұйымдастырады. Ал қазіргі таңда примитивті түрде мысалға мемлекеттік органдар кез келген микродан үлкен бизнесқа дейін тексеріс ұйымдастыра алады. Иә, баяғыдағыдай. Сол себептен қазіргі таңда және де осы салық жүйесіне келетін болсақ, бұндай дау емес мысалға резонанс алған себебі өкінішке қарай бізде осы біздің азаматтар салық жүйесіне ешқандай білімдері жоқ және де заң жағынан да мысалға төлеудің. Менің ойымша біз егер де мысалы салық төлесек заңға сәйкес ешқандай жасырмай соған сәйкес бізде де мысалға мемлекетке талап та қойылады. Неге жол мысалы жөнделмеді? Мен осыншама жылына төлеп отырмын салықтың. Немесе де маған неге скорый мысалы 5 минутта емес, 10 минутта келді деген сияқты. Негізі, көрерменнің есіне салып кеткеніміз дұрыс сияқты. Мен желіде өткен жолы бір видеоның астындағы комментарийлерді оқыдым. Қыса береді, халықты қанай береді деген сияқты. Шын мәнінде 2019 жылғы COVID-тан кейінгі үлкен локдаунның кезінде еліміздің экономикасына үлкен нұқсан келген болатын. Көп деген шағын және орта бизнес өкілдері бизнесін көтере алмай, тіпті банкротқа ұшырап қалған. Сол кезде президент бастамасымен бизнес иегерлеріне, әсіресе микро және шағын және орта бизнес өкілдеріне мораторий жариялаған, еркін бизнесін аяққа тұрғызып алсын деп. Содан бері міне 3 жыл өтті. 2024 жылы ол мораторий бітеді деген болатын. Міне, яғни сіз табысыңызды жасыру мүмкіндіктерінен, иә, ол айтпай не керек, олай жасағандар өте көп болды. Міне, қанша теңге жетпей тұр дедіңіз? 4 триллион. 4 триллион. Енді сол жоқты жағы бос орынның түгендейтін уақыт келді. Сондықтан бәрін реттеп, мемлекеттің бәрін қолға алатын уақыты келіп тұр. Соған сәйкес болып жатқан бұл дүние. Сондықтан бұл жерде ешқандай халықты қанау емес, бұл жай ғана аяққа тұрып алдыңыздар, реттеліп алдыңыздар. Енді бәрін жүйелеп реттейік, сынайық, тексерейік деген. Әйтпесе, қалай болса солай жүйесіз өмір сүруге болмайды. Және де салық есебін тапсыратын кезде нені білу керек дейді, біздің эфиріміздің уақыты аяқталып қалған жоқ та. Осы бір сұраққа жауап берейік сонымен. Салық есеп төлеп тапсыратын кезде нені білу керек? Бұл жерде білетін нәрсе жоқ. Декларация. Не, 250-ші бізде формасы бар. Егер де сіздер декларацияны қалай толтыруды білмесеңіздер, консультация алуға болады. 14-14 кез звандап, салық жүйесі бойынша қалай декларацияны толтыру туралы консультация алуға болады. Ол жерде барлығы көрсетілген және де бізде телефон арқылы ИП болсын, жеке тұлға болсын, салық өтініші деген бар. Сол арқылы 5 минуттың ішінде ғана мысалы декларацияны толтырып керекті өзіңізге. Ол жердегі барлығы көрсетілген мысал ретінде. Соны 5 минутта толтырып, ешқандай салық органдар баруының қажеті жоқ. Ол телефон арқылы толтырып жіберсеңіздер болады. Ал енді заңды тұлғаларға әрине бұл ақпарат керек емес, себебі олардың әрқайсысы өзінің заңгерлері және де есепшілері бар. Аржан мырза, бір сұрақ, ұлттық қордың тізімінде менің ұлымның деректері жоқ, не істесем болады дейді. Ең бір өзекті сұрақтардың бірі. Тағы да түсіндіріп айтам, өтініш бізде бар, сол өтініш арқылы осындай ақпараттар болса, бізде министерство не бар, цифрлық дамудың министрлігі бар, осы ақпараттың барлығы солар арқылы жөнделеді. Қателік болу мүмкін, иә? Қателік, иә, ол мысалы иін кейбіреуге дұрыс емес жазады, атын қатемен жазып кетуі мүмкін, немесе де мысалға әкесінің атын жазбауы мүмкін. Сонда кейбір кезде қателіктер болу мүмкін, ол техникалық ақаулықтардан болу мүмкін. Сол себептен онда жөндеу әр азаматтың еркінде. Өзінің еркінде хабарлап, мысалы менің атым дұрыс емес жазылмады, немесе менің балам мүлдем жоқ деп осыны ақпаратты жөндеу мақсатында корректировкалар жүргізеді. Және де тағы да қосқым келетіні, сіздер қазіргі таңда көп сұрақтар қояды. Приложение арқылы алынған төлемдер бойынша, мысалға біз келіп түсті, мысалға перевод арқылы біз айтатын. Сол бойынша егер сіз кәсіпкерлік мақсатында перевод алған болсаңыздар, оны міндетті түрде сіз касса мысалы қажет емес. Сіздер оны чекті мысалы шығарып берсеңіздер, сол мысалы мен бір кәсіп жасадым да, мысалы сол үшін табыс таптым. Және де ол маған переводпен жібере салды. Мен егер де оған чекті шығарып берсем, және де оны тіркеп, отчет өткізген кезде мысалға оның ішіне көрсетсем, аударымның чегін көрсетсем, болды. Ол заңға сәйкес болып саналады. Ол да бір төлем түрі болып саналады. Міндетті түрде оны аударының қажеті жоқ, мысалға кассаға немесе тағы да басқа.
Үлкен дилемманың жауабы айтылды. Тағы бір мәрте осы алғашқа бір аптаның ішінде бүкіл ақпарат құралдары осыны түсіндіріп әлек. Құрметті көрермендер, білмей қалған, естімей қалғандар болса, міне тағы бір ақпарат. Мобильді аударымдар кезіндегі түбіртекті жайғана есепке қосып қойсаңыз болды. Бұл ресми құжат болып саналады. Және бір үлкен кісі хабарласып сұрақ қойған еді. Менің зейнетке шығуыма 2 жыл қалды. Мен бірақ еш жерде жұмыс істемеймін, мені еш жерге жұмысқа алмайды деп. Осыған дейін атқарған жұмысыңыздағы бүкіл табыс есептеледі. Ағам, өзім де айтып бере салайын оны. Және соған сәйкес өзіңіздің зейнетақыңызды аласыз. Бәрі жақсы болады. Кішкене шыдай тұрыңыз. Осы құрметті көрермендер, ертеңде мүмкіндігінше көбірек танымды ақпаратпен өздеріңізге тікелей эфирге шығамыз. Күн сайын өмірдің көркем тұстарына фокусты бірге жасайық. Рахмет сізге, Аржан мырза. Ары қарай ұлттық арнада сіз сүйікті, сіз жақсы көретін жобалар.